Павлодарлық Қайнарбек Ерназарұлы ұмыт болып бара жатқан сүйек ұқсату өнерін жаңғыртуға кіріскен. Көнеден келе жатқан кәсіпті дамыту үшін үйірме ашып оқушылар арасында дәріптейді. Бірнеше айда шебер шәкірттермен бірге жүздеген туынды жасаған. Оқушылардың арасында айтулы жарыстардан топ жарғандар да бар. Әріптесім сөйлесін. Адыс, Кадиси, Тумарлар мен өзге де туындылар. Қайнарбек Ерназарұлының шеберханасында сүйек пен мүйізден жасалған бұйымдардың түр-түрін көруге болады. Ата мұра үйірмесі бірнеше ай бұрын ашылды. Халқымыздың көне өнеріне қызығушылық танытқанда да аз емес. Ұлттық өнерге құлшынғандардың қатарында 12 жастағы Рауан бар. Оқушы қыз пішіндерін жасауға әуес. Мектепте көркем бек сабағын оқып жүргемін. Ол маған өте қатты ұнады да, сосын осы үйірмеге келді. Осы үйірмеге келгеннен кейін біз көптеген өте әдемі заттарды жасай бастадық. Маған ұнайды мұнда, көптеген қызық. Сөйлесем. Қамшы жасаймыз енді. Өте күшті. Бұл үйірмеге келетін балалар бірнеше айдың ішінде осындай қолөнер туындыларын жасап үлгерген. Олардың айтуынша, сүйектен кез келген затты жасау үшін алдымен оны осылайша жонып қашау қажет. Бірнеше апталық тынымсыз еңбектің арқасында осындай керемет заттар пайда болады. Мәселен, бұл бүркіттің пішінін жасауға 3 апталық уақыт кеткен. Шебер болысын табыс көзіне айналдырмаған оқушылар үйірмеге тегін барады. Мақсаты ұмытылып бара жатқан сүйек өңдеудің технологиясын өзгеге үйрету, ата кәсіпті жастардың бойына сіңіру. Мен өнерімді кішкене осыларға үйретейін деген, осы Павлодар облысында дамысын деп тұрмын. Өйткені біз үйретпесек енді ол бұлдан қалып қояйын деп тұрды бұл өнер. Бұл шыққанда университетте бұны дамытпайды ары қарай, үйретпейді, бұның маманы жоқ. Енді бізден кейін де із қалсын деп жатырмын. Шебердің айтуынша, бұйымды мас бұрын сүйекті өңдеп кептіру керек. Бұл істе күрделі үрдіс, кейін жону жұмыстары басталады. Ең басты сүйек табиғи таза шикізат. Ой, маған келгені мынау сүйек жағы табу оңайда жаңағы, бірақ енді істеп көрейін дедім. Соны істеп көрдім, істеп көргенде шықты жаңағы істеген жұмыстарым. Сосын бұны құрал саймандарын бәрін өз еңбегіме сатып алып, зергер дейді, зергерлердің саймандары керек оған. Сол саймандармен жонып көргеннен кейін, шығып тұрғаннан кейін жұмысым қолым жүріп тұрды, сосын барып балаларды көрсете бастадым ақырын-ақырын. Кішкентай алқас деп өздеріне. Содан ақырын-ақырын үйренді ол балалар. Қайнарбек Ерназарұлының ендігі мақсаты үйірмелер желісін барынша кеңейту. Қолдаушылар табылса, әріптестеріне шеберлік сабақтарын жүргізіп, тәжірибесімен бөлісуге әзір. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, хабар 24, Павлодар.